Армысыз қадырмен дәлемет, қымбатты спорт жанкүйерлері Қазспорт арнасының тікелей эфирінде Талдықорған шаһарында өтіп жатқан көгалдағы хоккейден жас өспірімдер арасындағы Азия кубогының іріктеу турнира. Я дәл осы доданың аясындағы кезекті ойын бүгін Қазақстан жас өспірімдер құрамасы Индонезия командасына қарсы өз ойынын өткізеді. Әлдеқайда сақ ойнау қажет. Шабулда Қазақстан жасөспірімдер құрамасы және соққы шеңберінде де ойыншы бар. Тамаша пас асырылды. Қауіпті сәт қазір. Доп алаңның сыртына шығып кетті. Е, тап тамаша мүмкіндік қазір. Төрешінің ысқырығы шалынды. Енді жіберді. Әлдеқайда ширақ әрекет етуде отандастарымыз және 2-1 жақсы шабулды ұйымдастырып та үлгерді соққы. Иә, осылай да алысқа шықтықтан қарсасының қақпасын нысанаға ала алады отандастарымыз. Виктория Лобанова бұл жолы екі соққы шеңберіне кірді де бірден қақпаға қарай тұра ұмтылған. Ну и Дильнас Хайрушева, именно эта девушка разыгрывает у нас. В таких моментах здесь, да, низко посадили и прекрасный бросок. Просто великолепно разыграли. Наработанная комбинация. Вчера, ну, мяча 4 мы так забросили против Таджикистана. Ну а здесь просто великолепно на низ. Низкая остановка. Запасных в заявке сборной Индонезии. И это может сыграть свою ключевую роль. Тогда как у нас 7 полноценных замен. И пожалуйста. Великолепно отыгрались. 2-0. Пятый номер. Алина Бесирова. Еще раз смотрим, как случилось. Ляпина. Ну, большая доля везения, что этот мяч вообще оказался. Топ-тойнга косуға дайынтыр. Противи. Топ-тойнга госта. Паулина өткізіп жіберді. Соққы қақпа ғарайу. Бейк кетті. Сәл ғана бейк кетті қақпадан. Айбалаңынан, яғни соққы шеңберінен алыстатып жіберген. Екінші леппен шабуыл жалғасады. Айбалаңына енді соққы. Бар, бірақ дәлдік жоқ. Сәл ғана биіктеу кеткен екен, яғни осы соққы шеңберінің, яғни басқа спорт тілді айтар болсақ, айбалаңның ішіндегі өрескел тәртіп бұзушылықтары үшін тікелей айып добыда орындалуы мүмкін. Жақсы пас берілді және өзі бағыттайды екен, бірақ қиыс кетті. Өте жақсы. Бірінші орынды бөлісіп тұрады. Жалпы Қытай Тайпейде өте мықты ұжым екендіктерін бүгінгі ойын барысында көрдіңіздер. Және Алина Бесированың Мессерованың пасы. Балжан Бейсенбай. Балжан Бейсенбай. Қақпа маңына пас және үшінші доп соғылды. Қазақстан Индонезия. Есеп 3-0. Ойының есебін ашқан капитанымыз Балжан Бейсенбай бұл жолы нәтижелі пас берді. Қазір мінекей капитанның асырған пасынан кейін ойын таяқшасын жай ғана қойып допты кереметтей мәнерде қақпаға қарай финал. Так что критичным поражение, конечно, не станет. Главное в других матчах подсобираться. 4-0. Все-таки занесла в пустые. Алина. Алина. Второй заброшенный мяч в этом матче. Ну, здесь она катнула. Великолепно разыгранный момент. Ну вот просто. Дважды мы отличались. Сегодня со штрафного угла. И вот этот мяч, конечно, краш. В исполнении Байжан Бесинбай. Капитана. Как она здорово. С низкой пас. Өте жақсы. Қарымта шабылмен қазір осы ойынға тамаша нүкте қойып кетуге де болатын еді бірақ. А Виктория Лобанованың жолына дер кезінде тосқауыл бола білді. Лобанова қайтадан допты тартып алған. Оған қарсы ереже бұзылды. Және осылайша ойында аяқталды. Қазақстан, Индонезия, есеп 5-0.